Қайырлы күн көрермен. Біздің халықта ежелден ара ғайындық жасау деген түсінік болған. Екі рудың немесе ағайындардың арасында жанжал туындай қалса, ара ғайындық жасау арқылы жақтарға басу айтып, бітімгершілікке шақырған. Уақыт пен заманмен бірге ереже, шарт, талап та өзгерді. Сол ара ғайындық жасаудың бүгінгі атауы әлемде арбитраж аталады, ал біздің елімізде төрелік немесе арбитраждық сот қызмет істеп тұр. Ендеше бүгін біз сол төрелік соттың артықшылықтарына тоқтала кетеміз. Студия қонағы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы арбитраж орталығының бас хатшысы Асқар Құралбайұлы Қалдыбаев мырза. Қош келдіңіз. Рахмет. Асқар Құралбайұлы, ең алғашқы сұрақ, халық көп біле бермейді. Арбитраждық немесе төрелік соттың мынау біз білетін дәстүрлі мемлекеттік соттан нендей айырмашылығы бар? Жалпы сіз дұрыс айттыңыз, бұл арбитраждық сот біздің халқымызға өте жақын, біздің әдет ғұрыптарымызға жақын, өйткені бізде бұрын билер болған, билер бізде әрбір дауларды шешіп, өзін шешім айтып, сонда екі жақта сол бітімге келіп, достасқан десек болады. Енді бұл арбитраждық дауларды шешу, бұл бүкіл әлемге әлемдік тенденцияға сәйкес болып тұр. Сондықтан қазіргі кезде біздің мемлекетіміз арбитраждық дауларды шешу жолын кеңейтіп жатыр десек те болады. Енді артықшылықтарына келетін болсақ, қандай енді екі кәсіпкер егер бір-бірімен дауласатын болса, онда неге мемлекеттік сотқа неге олар барады және неге арбитраж сотқа баруға тиімді екендігін былай айта кететін болсақ, бұл біріншіден екі жақта арыз берушіде жауапкерді өздері арбитрлерді, яғни төрешілерді таңдайды өздері. Енді мемлекеттік сотта судьялар өздері олар таңдамайды, кез келген судья оларға егер іс сол судьяға келетін болса, ол дауды шешеді. Енді арбитраж сотта екі тарап сыйлаған, тағайындаған төрешілер сол дауды шешеді. Бұл біріншіден. Екіншіден екі тарап жаңағы іс жүргізуді өздері келісімшарт бойынша оны шешеді. Яғни егер ондай келісімшарт болмаған кезде біздің арбитраж орталықтың регламенті бар. Сол регламент бойынша дау шешіледі. Енді мемлекеттік сотта бұл азаматтық іс жүргізу кодекс деген бар. Сол кодекс бойынша шешіледі. Онда тараптар келісім бар ма жоқ оған қарамастан заң бойынша шешіледі. Ал енді арбитражды егер мысалы екі тарап мезгілді өзгертетін болса, немесе мерзімді өзгертетін болса, дау шешуі жерін өзгертетін болса, немесе тілін тағы сондай сияқты толық еркіндігі бар десек болады. Енді үшіншіден бұл сыйақысы. Мемлекеттік сотта сыйақының мөлшері талап арыздың мөлшерінен 3% құрайды. Құрамын құрайды. Және де егер кассацияға кететін болса, яғни жоғары инстанция егер бұл бірінші инстанциясының шешімін күшін жою үшін кассацияға баратын болса, онда жаңағы бірінші инстанция төлеген сыйақының тағы 50% төлеуге тура келеді. Ал енді біздің арбитраж орталықта сыйақының мөлшері 3%-тен аспайды. Яғни көбінесе 2% және де төмен, одан да төмен пайызды біз қабылдаймыз десек болады. Қаражат үнемдеуге, уақыт үнемдеуге және әділдікке басымдық берілді. Дәл солай, дәл солай. Жаңа өзіңіз сөзіңіздің басында айтып кеттіңіз, билерді рубашылар таңдап алған ғой. Ал арбитраждарды, төрелерді кімдер төре бола алады? Сотта кім арбитраж бола алады? Битер болады. Енді біз төрелі, біздің қазақтың әдет ғұрыптан келетін болсақ, онда ру басшылар ғана емес, сонымен қатар халық та тағайындаған билерді. Олардың халықтың құрметіне ие болған адамдар билер болады. Бізде де дәл солай арбитрлер, олар егер тараптардың құрметіне репутациясы жоғары болатын болса, және де оның квалификациясы жоғары болатын болса, өмір тәжірибесі мол болатын болса, сол адамдарды тағайындайды. Сіз өз еркіңіз. Сіз егер мынау белгілі бір адам маған келеді, маған осы дауға сәйкес келіп тұр, осы дауды дұрыс шешеді дейтін болса, осы кез келген адамды арбитр етіп тағайындауға толығымен құқысы бар. Яғни ешқандай шектеу жоқ. Әрине қазіргі заң бойынша жасы 30-ға толу керек арбитрдің. Және де жоғары білім болу керек, және де кем дегенде 2 жыл жұмыс стажы болу керек.
Яғни оған сәйкес болады, осы талаптарға сәйкес келетін адам кез келген кезде арбитр бола алады. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы жанынан арнайы орталық құрылды. Бұл орталықтың жұмысына қатысты өзіңіздің пікіріңізді айта кетсеңіз, жалпы бұл орталыққа құрылғаннан бүгінгі күнге дейін қанша кәсіпкерден талап арыз немесе өтініш түсті? Біз жалпы 2014 жылы құрылған болатынбыз, бірақ біздің негізгі тарихымыз 1993 жылдан бастап келе жатыр десек те болады. Өйткені бұрынғы Сауда өнеркәсіп палатасы болды, және Сауда өнеркәсіп палатасының маңында халықаралық арбитраждық сот болған. Сол соттың негізінде біз жұмыс істеп жатырмыз десек болады. Өйткені арбитрлердің тізімі, процедуралары тағы сондай сияқты қалыптасқан іс жүргізу процестері, біз оны басшылыққа ала отырып біз дауларды шешеміз. Енді біз негізінен осы 2014-2015 жылдан бастап осы жылдың 2 жылда аралығында біз 20 шақты дауларды шешкен болатынбыз. Біздің көмегімізбен 20 шақты даулар шешілген. Сол. Енді бұл енді қазір мен сомасына мен айта алмаймын. Біріншіден, екіншіден бұл деген құпиялық, өйткені арбитраждық дау шешудің тағы бір тиімділігі бұл құпиялығы. Өйткені кейбір тараптар кәсіпкер өтініш бергенде айтпайсыз да? Иә, әрине, өйткені бұл кәсіпкердің репутациясына кедергі болады десек болады, өйткені кейбір кәсіпкердің репутациясын сақтауға да арбитраж. Иә, дәл солай, дәл солай тиімді, өйткені шешім жарияланбайды, құпия болады, және даудың фактісі де құпия болады. Қандай тараптар кім болды, бұл жария етілмейді. Сондықтан бұл да тиімді кәсіпкерлер үшін. Енді әртүрлі шарттар бойынша, мысалы сатып алу сату шарты бойынша, немесе мердігерлік шарты бойынша, немесе өтелмелі қызмет көрсету шарттары бойынша мұнда кәсіпкерлер келеді, және осы дауларды шешуге біз өзіміздің көмегімізді көрсетеміз деп айтсақ болады. Арбитраждық шешім қабылданды делік. Мемлекеттік сотта, мынау мемлекеттік сот орындаушылар арқылы мәжбүрлеп орындату деген бар ғой шешімді. Ал арбитраждық сотта бұнда түсінік бар ма жалпы? Әрине бар. Арбитраждық шешімі мемлекеттік соттың шешімі осы кезде тең-тең келеді. Яғни оның заң күші мемлекеттік сот заң күшімен тең. Яғни сіз жаңа айтып өттіңіз, мәжбүрлеп орындау, дәл сондай арбитраж шешімді де мәжбүрлеп орындауға толық негіз бар. Әрине, біріншіден арбитраждық шартты жасасқан кезде тараптар, біз осы шартты жасастық, біз егер осы біз тағайындаған арбитр сол сотты дауды шешетін болса, біз осы даудың шешіміне өз еркімен орындаймыз дейді. Енді егер өз еркімен орындамаған кезде әріне мәжбүрлеп орындауға тура келеді. Орталық 13 жылы ашылды дедіңіз, демек 3 жыл. 14 жыл. Демек 2 жыл қызмет істеп жатырмыз, иә? Жалпы халықтың мынау арбитраждық төрелік сотқа деген сенімі қандай? Сенім дейтін болсақ, бұл сенім болу үшін бұл білім болу керек ол сот туралы. Қазір біз өкінішке орай бізде ақпарат түсінік болу керек дейсіз ғой. Иә, ақпарат түсінік болу, ондай түсінік жоқ. Көп кәсіпкерлер біле бермейді ондай арбитраж бар екендігін. Оны егер біз қазіргі кезде өте көп кездесулерді өткізіп жатырмыз, презентацияларды өткізіп жатырмыз. Онда біртіндеп кәсіпкерлер біле бастады қазір. Арбитраждық бар екен, оның тиімді екендігін, оны уақыт үнемдейді, шығынды үнемдейді. Тағы сондай сияқты, енді тиімді жақтарын көре тұра, енді оның де жаңағы сіз айтқан көбірек бізді кәсіпкерлерді өзімізге тартамыз десек те болады. Сондықтан олар сенім арта береді деп ойлаймын жатып, онда сенім бар. Кәсіпкерлер қай жерге, қай орынға келіп талап арызын бере алады? Бізге келіп, біздің сайтымыз бар, атамекен arp.kz деген сайтымыз бар, ол сайтқа кіріп, біз туралы мағлұматтарымыз бар, телефондарымыз бар, біздің имейліміз бар, имейл адресіміз бар, сол бойынша жазып, немесе звандауға толық мүмкіндігі бар. Біз оның бәрін түсіндіре береміз. Қазақстанның Нью-Йорк конвенциясына қол қойғанына биыл 24 жыл, иә? Содан бері арбитраждық сот институты бізде Қазақстанда қалыптасты деп толық айтуға болады ма? Және болашағын туралы сіздің пікіріңіз?
Жаңа дұрыс айттыңыз, біз Нью-Йорк конвенциясының және мәжбүрлеп орындау конвенциясының, арбитраж шешіміне мәжбүрлеп орындау конвенциясының біз мүшеміз. Және бұл өте үлкен маңызды мәселе, өйткені біз қазір бүкіл әлемдің 156 елінде арбитраждық сот шешімі мәжбүрлеп орындауға мүмкіндік бар деген сөз. Енді бұл 24 жыл болды дедіңіз, бірақ бұл өте үлкен мерзім, өте көп уақыт өтті, бірақ соған қарамастан қазір енді кішкене былай ақпаратты жаю бұл жетпей жатыр десек болады арбитраж туралы. Бізде әрине 20 жылдан астам жұмыс істеп жатқан арбитраждарымыз бар, басқа мысалы Алматы қаласында, олар өз жұмыстарын жақсы істеуде, бірақ соған қарамастан бұл кең дамымаған десек болады. Бұл неліктен? Бұл заңнамаға негіз бола алады. Өйткені егер заңнамамыз күшті болатын болса, егер арбитраждық соттарға толығымен жасауға мүмкіндік беретін болса, онда әрине кәсіпкерлер бізге кеңінен келе бастайды, дауларды бізде шеше бастайды. Бірақ қазіргі кезде біздің заңнамамыз кейбір кемшіліктеріміз бар десек болады. Енді соған орай қазіргі кезде арбитраж қазір дамымай жатыр десек болады. Неге дер біз онда? Мысалы, мемлекеттік компаниялардың арбитражға барудың кедергісі бар. Олар тек қана қазір жаңа заң қабылданды, ол заң бойынша мемлекеттік компания тек қана министрліктің рұқсатымен ғана арбитражға бара алады. Енді бұл деген сұрақ туындайды, бұл неліктен? Өйткені мемлекеттік коммерциялық компания дәл басқа кәсіпкерлік компания сияқты, жекеменшік компания сияқты іс-әрекет жасайды. Іс-әрекет жасайды, және кейбір кездерде шарттың бұзушылықтары болады, және сондықтан бұл дау пайда болады. Енді бұл дауды неге арбитражға барып шешпеске? Жаңа біз атап өттік, көптеген тиімділіктеріміз бар біздің. Енді сол тиімділіктердің мемлекеттік компаниялардың да пайдасын көру керек деп ойлаймыз. Сондықтан осы сияқты кедергілер алынатын болса, онда арбитраждың дамуына толығымен мүмкіндік болады деп ойлаймыз. Көп рахмет. Уақыт бөлгеніңіз үшін, сұхбат бергеніңіз үшін ісіңізге сәттілік тілейміз. Қош сау болыңыздар. Thank you.